Бірінші қыркүйек жексенбі болғандығына қарамастан, еліміздің барлық мектептерінде білім күніне арналған салтанатты жиын өтті. Биыл оралдық 6000-нан астам бүлдіршін алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Білім күніне арналған салтанатты жиында сөз алған шаһар басшысы білім саласын атқарып жатқан жұмыстарға тоқталды. Дәстүрлі түрде өтетін ұстаздарымыздың тамыз мәслихатында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қатысуымен өтіп, білім саласындағы басты бағыттарды айқындап берген еді. Ең бірінші кезекте білім сапасының ары қарай дамуына жақсы нық қадамдар жасақтау жөнінде және осы білімнің негізін қалап ары қарай ұрпақтарымызға білім мен ілімді тәрбиелейтін ұстаздар, педагогтар мәртебесінде үлкен нақты шараларды қабылдау жөнінде үкіметімізге жергілікті атқарушы органдарға тапсырмалар берілді. Жиында сөз алған нөмір 37-ші мектептің директоры оқушыларға сәттілік тілеп, өткен оқу жылында білім ордасы қандай табыстарға жеткендігін шіпке түсіп, келешектегі жоспарларымен де бөлісті. Ұстаздар қауымы еліміздің болашақ иесі жас ұрпақтың бойында тұлғалық қасиеттерді ұштап, кәсіби шеберліктерінде одан әрі шыңдап, елбасының Қазақстан халқына жолдауынан туындайтын білім сапасын арттырудағы игі бастамаларға педагогикалық ізденіс, жаңа серпін, шығармашылық табыс тілеймін. Биыл қала көлемінде 51 мектеп 47000 оқушыны оқытпақ, 3 ауысымды және апатты деп танылған қауіпті мектептерді азайту мақсатында Қашаған кентінде 52-ші мектептің құрылысы жүріп жатыр. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.